Осы баспана мәселесі тақырыбын жалғастырайық. Астанада екі әйел мен төрт бала контейнерде күн өтіп жүр. Бастапқыда ештеңеден қысылмай ел қатарлы өмір сүрген отбасының үйі өртеніп кеткеннен кейін берекесі қашқан. 40 жамау лашықта жан бағып отырғандарына 4 жылға жуықтапты. Содан бері жоқшылықта күн өтіп келе жатқан олар жомарт жандардан қолдау күтеді. Все гвозди повылазили, оно все шевелится. А тут, когда дожди или снег таять начинает, льется все, тазы ставим везде. Жыртығы тұрғындары солай күн өлтуде. Күз көктем жазда жаңбырмен жағаласса, қыста қарға жытады. Енді міне қардың салмағынан төбе опырылып, түскелі тұр дейді. Ал еденнен сүз өтеді. Сол үшін етікпен жүруге мәжбір. Ужасно. Жағдайымыз тым мүшкіл, мұздай төсекке жатамыз, өйткені жылу сақталмайды, қатты аязда іші азынап кетеді. Енді турасын айтсақ, қазіргі күйіміз иттірлік қой. Мына қуыста төрт баласымен қысылып, қымтырылып, Ирина жатады. Ал екінші бөлікте анасы. Немерлері көзі ұйқыға кеткенше сол әжесінің қасында. Себебі бөлме жарығырақ. Тамақтанатын әрі сабақ оқитын орын мен теледидар бар. Ал жуыну мәселесін былайша шешкен. Вот так ковшик. И вот так моемся. Бақырашымен су құйып, міне осылай жуынамыз. Әйтеуір көршіміз жақсы. Моншасы бар. Аптасына бір рет шомылуға рұқсат береді. Қайғырып қамыққанда қасынан табылған үшін қазақ ұлтына алғысын айтады. Казаки дружный народ. Когда мы сгорели в первый год, было очень много людей. Одни казахи практически были, русские к нам почти не приезжали. Алла Астапчук Астананың салынуына белсенді атсалысқан. Құрылыстың ортасында жүрген. Өзі әрлеуші. Талай ғимараттың сылағын сылап, сәнін келтірдім дейді. 2014 жылы үйі өртеніп күйі кетті. Дегенмен өзіне тиесілі жер телімі бар. Ендігі үміті жаңадан үй көтеру. Мне бы хотя бы, знаете, залили фундамент, поставили стену. Бізге ең болмаса іргетасын қалап, қабырғалар мен шатырын көтеріп берсе. Ішкі жұмыстарын өзім жасап алам. Қолынан бәрі келеді. Тоқ жүргізем, линолеум төсемін, тіпті кафельді де жапсырамын. Әйелдердің өздері әрекет етуге әлі жетпейді. Әлеуеті де көтермейді. Алатын әлеуметтік жәрдемақысы 40 мың теңге. Ал балалардың әкесі ішіп жөнімен кеткен. Демек, жұрт жаңашылық танытпаса, халдері мүшкіл. Контейнерде күнілте берері сөзсіз. Нысаналы Ғыл, Айдын Нұрғалиев, ұлттық арна. Осы мәселе бойынша тілшілеріміз Астана қаласы Байқоңыр аудан әкімдігіне хабарласқан болатын. Ондағы мамандар отбасыдан ешқандай да арыз шағым түспегенін жеткізді. Дей тұрғанмен аудан әкімі алдағы күндері осы отбасына арнайы барып, қандай көмек керек екенін білетін болды. Ал біздің тілшілеріміз бұл мәселе шешімін тапқанша назарда ұстамақ.